Елімізде 119 шақырым электр желісі есіз жатыр. Сонымен қатар 79 трансформатор қараусыз қалған. Бұл туралы электр энергетикасы және көмір өнеркәсібі департаменті директорының орынбасары Талғат Әбілғазы мәлімдеді. Оның айтуынша, есіз желілерді өңірлік электр таратушы компанияларға беру қажет. Сонда ғана бұл компаниялар талапқа сай жұмыс істейтін болады. Есіз электр желілерін қабылдаған ұйымдар корпоративтік табыс және мүлік салығынан босатылады. Сонымен қатар, кезең-кезеңмен өңірлік энергия таратушы компанияларды ірілендіру шарасы жүргізіледі. Есіз жатқан электр желілерді бүгін күнде өте көп мәселелер бар, проблемалар бар. Ол есіз жатқан желілерге ешкім жөндеу жұмыстарын жүргізілмейді. Сондықтан көп мәселелер бар. Сол есіз жатқан электр желілерді өңірлік электр желілік компанияларға беру мәселесі қарастырылған. Кез келген электр желісін өзіне қарамағына алған жағдайда, болмаса жаңадан салған жағдайда, ірілендірілген жағдайда қайтадан сол жоғарыда айтып кеткен табиғи монополияларды реттеу заңда көрсетілген шектеулер болатын. Соларды өзгерту арқылы сондай стимул жасадық. Ол жаңағыдай ірілендірілген жағдайда тарифтік сметаларды қайта қаралуға сондай мүмкіндік береді.